Ең үздік озық және тиімді технологиялары. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, сіздермен бірге Рауан Мыңбаев. Бүгін принтерде үй басып, тек шындықты айтуға тырысамыз. Твиттердегі TikTok. Жастарға арналған әлеуметтік желіге твиттердегі аккаунт не үшін керек? Смартфондар қауіпсіз емес. Сарапшылар Qualcomm чиптерінің бойында ақау барын айтады. Твиттердегі TikTok қысқа видеосын атын әлеуметтік желінің қысқа жазба қалдыруға болатын әлеуметтік желіде аккаунты ашылды. TikTok-қа иелік ететін Қытайдың ByteDance компаниясының өкілдері айтқандай, олар TikTok жайлы тарайтын жалған ақпаратпен күреспек. Хабарламада жазып көрсеткендей, олар жаңа аккаунт арқылы TikTok жайлы өтірікті жоққа шығарып, ресми ақпарат таратады. Бұл ақыш президентінің әкімшілігі әлеуметтік желіге қарсы қолғалған шарасынан кейінгі қадам деп қабылдау керек. Бірер күн бұрын Дональд Трамп жарлыққа қол қойып, ByteDance компаниясына Америкадағы TikTok бизнесін сатуға 90 күн уақыт берді. Талап орындалмаған жағдайда TikTok-тың Америка еліндегі кәсібі заңсыз болып саналады. Qualcomm-ды байқау керек. Чекпойнттың киберқауіпсіздік жөніндегі мамандары зерттеу жүргізіп, Qualcomm Technologies өндіретін процессорлардың қауіпсіздігін тексеріп көрді. Qualcomm чиптері нарықтағы смартфондардың 40%-не орнатылған. Зерттеу кезінде 400-ден астам кемшілік бары белгілі болды. Цифрлық сигналды процессор, немесе DSP, аудио суретті өңдеу, видео телефонды қуаттау сияқты бір қатар маңызды міндеттерді атқарады. Чекпойнт сарапшылардың айтуынша, кодтағы кемшілікті білген хакер олжаға кенеледі. Мысалы, қаскүнем қашықтан және смартфон иесінің рұқсатынсыз сурет пен видеоларды көшіріп, қолданушының жүрген жерін біліп отырады. Qualcomm өкілдері үнсіз қалған жоқ. Жаңалыққа қатысты түсінік беріп, компания үшін тұтынушылардың жеке бас қауіпсіздігі маңызды екендігін айтты. Және осы бағыттағы ізденісті жалғастырамыз деді. Принтерде басылған алғашқы баспана келушілерді қабылдап жатыр. Жоба Чехияда жүзеге асқан. Жалпы бір қатар елде үшті басу технологиясын енгізуге талпыныс жасалып жатыр. Бетонды принтердің астынан шыққан үй беріктігімен ерекшеленіп қоймайды. Оның дизайны да басқаға ұқсамайды дейді жоба авторлары. Үйді принтерде басудың артықшылығы мерзімінде. Прагадағы мына ерекше баспанаға 22 сағат кеткен. Есесіне қату ұзақ. Бетон қабырғаларының қатуын 28 күн күтуге тура келді. Үйді «Провок» деп атаған. Чех тілінен аударғанда «Элемент» дегенді білдіреді. Оны Чехияның «Скуп» деген студиясының мамандары жобалап құрастырды. Әзірге мұндай баспаналардың бағасы қымбат. Бірақ сарапшылардың айтуынша, болашақта құрылыс компаниялары үжді басу технологиясына көшетте, баға біртіндеп арзандауы тиіс. Жоба авторларының айтуынша, принтерде басылған үйдің іші жазда да, қыста да жанға жайлы және өте берік. Қабырғалардың беріктігін 50 тонналық преспен тексеріп көрген. Және тағы бір артықшылығы. Осындай провокты құю үшін екі адам керек. Бірі құрылысқа арналған алып үжді принтерді басқарып тұрса, екіншісі қоспаға жауапты. Технология арқылы кез келген пішін және көлемдегі үй басылады. Қазірдің өзінде Sculpt студиясына бірнеше үйге тапсырыс түскен. Студия өкілдері осы баспананы да сатып көрмек ниетте. Әзірге осы, бұл хабары 24 арнасынан берілген хай-тек бағдарламасы. Егер айтарыңыз болса, бізге хабарласуыңызды өтінеміз. Электронды пошта экранның төменгі жағында. Келесі көріскенше.